Біздің қызымызды айттырып келіп отыр екенсің. Не жұмыс істейсің өзі? Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Охранада, апай. Охрана? Қанша айлық аласың охранада? Енді 50 000 дейді, таза 45 аламыз ғой. Ой, сенің ақшаң біздің қызымыздың туалетіне бумагасынан жетпейді. Басқа жұмыс таппадың? Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Дені дұрыс. Қайда кетті? Жасмин! Әй, Жасмин! Жан, қайда? Кетші бер, тышқақ. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Сен емес, Сыбабек. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бүгін Нұрекеңе арнайы міне көрсетейікші. Тауға кетті. Інісі. Рахмет. Былтыр айтып едім да, былтырдан бері айтып жүр, маған инстаграмға жазып жүр, директке жазып жүр. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Тауға барып біріншісі боламын деп. Сол сәті бүгін келіп, концерттер қатыса алмаған ғой. Үлкен рахмет. Шынымен тауық қой, а? Иә. Кәдімгі міне қаланың ортасында Ысқақ сатира театрының алдына тауық сыйлап жатыр міне. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Мына көрермен сыйлаған тауығы. Рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Құдай көңілін көтерсін. Қазір үйге алып кетемін. Өзінде жұмысына береке берсін. Бақытты бол, бауырым. Үлкен рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Әй, біздің қызымызды айттырып келіп отыр екенсің. Не жұмыс істейсің өзі? Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Охранада, апай. Охрана? Қанша айлық аласың охранада? Енді 50 000 дейді, таза 45 аламыз ғой. Ой, сенің ақшаң біздің қызымыздың туалетіне бумагасынан жетпейді. Басқа жұмыс таппадың? Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Дені дұрыс. Қайда кетті? Жасмин! Әй, Жасмин! Жан, қайда? Кетші бер, тышқақ. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Адаманға не? Сен емес, Сыбабек. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бүгін Нұрекеңе арнайы міне көрсетейікші. Тауға кетті. Інісі? Рахмет. Былтыр айтып едім да, былтырдан бері айтып жүр, маған инстаграмға жазып жүр, дайректке жазып жүр. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Тауға біріншісі болғым деп. Сол сәті бүгін келіп концерттер қатыса алмаған ғой. Үлкен рахмет. Шынымен тауық қой, а? Кәдімгі міне қаланың ортасында Ысқақ сатира театрының алдына тауық сыйлап жатыр міне. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Мына көрермен сыйлаған тауығы. Рахмет. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Құдай көңілін көтерсін. Қазір үйге алып кетемін. Өзінде жұмысына береке берсін. Бақытты бол бауырым. Үлкен рахмет. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Әй, біздің қызымызды айттырып келіп отыр екенсің. Не жұмыс істейсің өзі? Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Апай. Охрана? Қанша айлық аласың охранада? Енді 50 мың дейді, таза 45 аламыз ғой. Ой, сенің ақшаң біздің қызымыздың туалетіне бумагасынан жетпейді. Басқа жұмыс таппадың? Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Дені дұрыс. Қайда кетті? Жасмин! Әй, Жасмин! Жан, қайда? Кетші бер, тышқақ. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Сен емес, Сыбабек. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бүгін Нұрекеңе арнайы міне көрсетейікші. Тауға кетті. Інісі? Рахмет. Былтыр айтып едім да, былтырдан бері айтып жүр, маған инстаграмға жазып жүр, дайректке жазып жүр. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Тауға біріншісі болғым деп. Сол сәті бүгін келіп концерттер қатыса алмаған ғой. Үлкен рахмет. Шынымен тауық қой, а? Кәдімгі міне қаланың ортасында Ысқақ сатира театрының алдына тауық сыйлап жатыр міне. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Мына көрермен сыйлаған тауығы. Рахмет. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Құдай көңілін көтерсін. Қазір үйге алып кетемін. Өзінде жұмысыңа береке берсін. Бақытты бол, бауырым. Үлкен рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Әй, біздің қызымызды айттырып келіп отыр екенсің. Не жұмыс істейсің өзі? Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Охранада, апай. Охрана? Қанша айлық аласың охранада? Енді 50 мың дейді, таза 45 аламыз ғой. Ой, сенің ақшаң біздің қызымыздың туалетный бумагасынан жетпейді. Басқа жұмыс таппадың? Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Дені дұрыс. Қайда кетті? Жасмин! Әй, Жасмин! Жан, қайда? Кетші бер, тышқақ. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Сен емес, Сыбабек. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бүгін Нұрекеңе арнайы міне көрсетейікші. Тауық әкеліпті. Інісі. Рахмет. Былтыр айтып едім да, былтырдан бері айтып жүр, маған Инстаграмға жазып жүр, дайректке жазып жүр. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Тауға білесіз болғым деп. Сол сәті бүгінгі концерттер қатыса алмаған ғой. Үлкен рахмет. Шынымен тауық қой, кәдімгі міне қаланың ортасында Әзілсақ сатира театрының алдына тауық сыйлап жатыр міне. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Мына көрермен сыйлаған тауығы. Рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Құдай көңілін көтерсін. Қазір үйге алып кетемін. Өзінде жұмысыңа береке берсін. Бақытты бол, бауырым. Үлкен рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Әй, біздің қызымызды айттырып келіп отыр екенсің. Не жұмыс істейсің өзі? Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Охранада, апай. Охрана? Қанша айлық аласың охранада? Енді 50 мың дейді, таза 45 аламыз ғой. Ой, сенің ақшаң біздің қызымыздың туалетный бумагасынан жетпейді. Басқа жұмыс таппадың? Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Дені дұрыс. Қайда кетті? Жасмин! Әй, Жасмин! Жан, қайда? Кетші бер, тышқақ. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Сен емес, Сыбабек. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бүгін Нұрекеңе арнайы міне көрсетейікші. Тауық әкелді. Інісі. Рахмет. Былтыр айтып едім да, былтырдан бері айтып жүр, маған инстаграмға жазып жүр, дайректке жазып жүр. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Тауға білесіз болғым деп. Сол сәті бүгінгі концерттерге қатыса алмаған ғой. Үлкен рахмет. Шынымен тауық қой, кәдімгі міне қаланың ортасында Сатира театрының алдына тауық сыйлап жатыр міне. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Көрермен сыйлаған тауығы. Рахмет. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Құдай көңілін көтерсін. Қазір үйге алып кетемін. Өзінде жұмысыңа береке берсін. Бақытты бол бауырым. Үлкен рахмет. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Әй, біздің қызымызды айттырып келіп отыр екенсің. Не жұмыс істейсің өзі? Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Апай. Охрана? Қанша айлық аласың охранада? Енді 50 мың дейді, таза 45 аламыз ғой. Ой, сенің ақшаң біздің қызымыздың туалетный бумагасынан жетпейді. Басқа жұмыс таппадың? Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Дені дұрыс. Қайда кетті? Жасмин! Әй, Жасмин! Жан, қайда? Кетші бер, тышқақ. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Сен емес, Сыбабек. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бүгін Нұрекеңе арнайы міне көрсетейікші. Тауық әкелді. Інісі. Рахмет. Былтыр айтып едім да, былтырдан бері айтып жүр, маған инстаграмға жазып жүр, дайректке жазып жүр. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Тауға білесіз болғым деп. Сол сәті бүгінгі концерттерге қатыса алмаған ғой. Үлкен рахмет. Шынымен тауық қой, кәдімгі міне қаланың ортасында Сатира театрының алдына тауық сыйлап жатыр міне. Эй, Ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Ана көрермен сыйлаған тауығы. Рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Құдай көңілін көтерсін. Қазір үйге алып келемін. Өзінде жұмысыңа береке берсін. Бақытты бол, бауырым. Үлкен рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Әй, біздің қызымызды айттырып келіп отыр екенсің. Не жұмыс істейсің өзі? Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Охранада, апай. Охрана? Қанша айлық аласың охранада? Енді 50 мың дейді, таза 45 аламыз ғой. Ой, сенің ақшаң біздің қызымыздың туалетный бумагасынан жетпейді. Басқа жұмыс таппадың? Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Дені дұрыс. Қайда кетті? Жасмин! Әй, Жасмин! Жан, қайда? Кетші бер, тышқақ. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Сен емес, Сыбабек. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бүгін Нұрекеңе арнайы міне көрсетейікші. Тауық әкелді. Інісі. Рахмет. Былтыр айтып едім да, былтырдан бері айтып жүр, маған инстаграмда жазып жүр, дайректте жазып жүр. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Тауға апарып білесіз болғым деп. Сол сәті бүгін келіп, былтыр концерттер қатыса алмаған ғой. Үлкен рахмет. Шынымен тауық қой, а? Кәдімгі міне қаланың ортасында әзіл сатира театрының алдына тауық сыйлап жатыр міне. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Ана көрермен сыйлаған тауығы. Рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Құдай көңілін көтерсін. Қазір үйге алып келемін. Өзінде жұмысыңа береке берсін. Бақытты бол, бауырым. Үлкен рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Әй, біздің қызымызды айттырып келіп отыр екенсің. Не жұмыс істейсің өзі? Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Охранада, апай. Охрана? Қанша айлық аласың охранада? Енді 50 мың дейді, таза 45 аламыз ғой. Ой, сенің ақшаң біздің қызымыздың туалетный бумагасынан жетпейді. Басқа жұмыс таппадың? Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Дені дұрыс. Қайда кетті? Жасмин! Әй, Жасмин! Жан, қайда? Кетші бер, тышқақ. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Сен емес, Сыбабек. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бүгін Нұрекеңе арнайы міне көрсетейікші. Тауық әкеліпті. Інісі. Рахмет. Былтыр айтып едім да, былтырдан бері айтып жүр, маған инстаграмға жазып жүр, дайректке жазып жүр. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Тауға біріншісі болғым деп. Сол сәті бүгін келіп концерттер қатыса алмаған ғой. Үлкен рахмет. Шынымен тауық қой, Иә. Кәдімгі міне қаланың ортасында әзіл сатира театрының алдына тауық сыйлап жатыр міне. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Мына көрермен сыйлаған тауығы. Рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Құдай көңілін көтерсін. Қазір үйге алып келемін. Өзінде жұмысыңа береке берсін. Бақытты бол, бауырым. Үлкен рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Әй, біздің қызымызды айттырып келіп отыр екенсің. Не жұмыс істейсің өзі? Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Охранада, апай. Охрана? Қанша айлық аласың охранада? Енді 50 мың дейді, таза 45 аламыз ғой. Ой, сенің ақшаң біздің қызымыздың туалетіне бумагасынан жетпейді. Басқа жұмыс таппадың? Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Дені дұрыс. Қайда кетті? Жасмин! Әй, Жасмин! Жан, қайда? Кетші бер, тышқақ. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Сен емес, Сыбабек. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бүгін Нұрекеңе арнайы міне көрсетейікші. Тауық әкеліпті. Інісі. Рахмет, көңілің көтерсін. Былтыр айтып едім да, былтырдан бері айтып жүр, маған инстаграмға жазып жүр, дайректке жазып жүр. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Тауғана біріншісі болғым деп. Сол сәті бүгін келіп, концерттер қатыса алмаған ғой. Үлкен рахмет. Шынымен тауық қой, Иә. Кәдімгі міне қаланың ортасында Әзілсақ сатира театрының алдына тауық сыйлап жатыр міне. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Мына көрермен сыйлаған тауығы. Рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Құдай көңілін көтерсін. Қазір үйге алып кетемін. Өзінде жұмысыңа береке берсін. Бақытты бол, бауырым. Үлкен рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Әй, біздің қызымызды айттырып келіп отыр екенсің. Не жұмыс істейсің өзі? Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Охранада апай. Охрана? Қанша айлық аласың охранада? Енді 50 мың дейді, таза 45 аламыз ғой. Ой, сенің ақшаң біздің қызымыздың туалетіне бумагасынан жетпейді. Басқа жұмыс таппадың? Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Ба, дені дұрыс. Қайда кетті? Жасмин! Әй, Жасмин! Жан, қайда? Кетші бер, тышқақ. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Сен емес, Сыбабек. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бүгін Нұрекеңе арнайы міне көрсетейікші. Тауық әкеліпті. Інісі. Рахмет, көңілің көтерсін. Былтыр айтып едім да, былтырдан бері айтып жүр, маған инстаграмға жазып жүр, дайректке жазып жүр. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Тауғана біріншісі болғым деп. Сол сәті бүгін келіп, концерттер қатыса алмаған ғой. Үлкен рахмет. Шынымен тауық қой, Иә. Кәдімгі міне қаланың ортасында Әзілсақ сатира театрының алдына тауық сыйлап жатыр міне. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Мына көрермен сыйлаған тауығы. Рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Құдай көңілін көтерсін. Қазір үйге алып кетемін. Өзінде жұмысыңа береке берсін. Бақытты бол, бауырым. Үлкен рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Біздің қызымызды айттырып келіп отыр екенсің. Не жұмыс істейсің өзі? Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Апай. Охрана? Қанша айлық аласың охранада? Енді 50 мың дейді, таза 45 аламыз ғой. Ой, сенің ақшаң біздің қызымыздың туалетіне бумагасынан жетпейді. Басқа жұмыс таппадың? Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Дені дұрыс. Қайда кетті? Жасмин! Әй, Жасмин! Жан, қайда? Кетші бер, тышқақ. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Сен емес, Сыбабек. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бүгін Нұрекеңе арнайы міне көрсетейікші. Тауға кетті. Інісі? Рахмет. Былтыр айтып едім да, былтырдан бері айтып жүр, маған инстаграмға жазып жүр, дайректке жазып жүр. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Тауға барып біріншісі болғым деп. Сол сәті бүгін келіп, концерттер қатыса алмағаным ғой. Үлкен рахмет. Шынымен тауық қой, Иә. Кәдімгі міне қаланың ортасында Сатира театрының алдына тауық сыйлап жатыр міне. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Мына көрермен сыйлаған тауығы. Рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Құдай көңілін көтерсін. Қазір үйге алып кетемін. Өзінде жұмысыңа береке берсін. Бақытты бол, бауырым. Үлкен рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Әй, біздің қызымызды айттырып келіп отыр екенсің. Не жұмыс істейсің өзі? Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Апай. Охрана? Қанша айлық аласың охранада? Енді 50 мың дейді, таза 45 аламыз ғой. Ой, сенің ақшаң біздің қызымыздың туалетіне бумагасынан жетпейді. Басқа жұмыс таппадың? Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Дені дұрыс. Қайда кетті? Жасмин! Әй, Жасмин! Жан, қайда? Кетші бер, тышқақ. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Эй, ассалаумағалейкум, достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Адаманға не? Сен емес, Сыбабек. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бүгін Нұрекеңе арнайы, міне, көрсетейікші. Тауық әкеліпті. Інісі. Рахмет. Былтыр айтып едім да, былтырдан бері айтып жүр, маған инстаграмға жазып жүр, директке жазып жүр. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Тауғана біріншісі болғым деп. Сол сәті бүгін келіп концерттерге қатыса алмағаным ғой. Үлкен рахмет. Шынымен тауық қой, Иә. Кәдімгі, міне, қаланың ортасында Әзілсақ сатира театрының алдына тауық сыйлап жатыр, міне. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Мына көрермен сыйлаған тауығы. Рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Құдай көңілін көтерсін. Қазір үйге алып кетемін. Өзінде жұмысыңа береке берсін. Бақытты бол, бауырым. Үлкен рахмет. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз.